Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Кеше Түркістан облысының таулы аудандарында нөсер жауынның көп жауы салдарынан сел жүрді. Су тасқыны өңірдегі Төлебей, Қазығұрт, Бәйдібек, Сайрам және Түлкібас аудандарындағы бірнеше елді мекенді әбігерге салды. Салдарынан 522 үйдің ауласына су жайылып, 4 үйді су басты. 300-ден аса адам эвакуацияланды. Сондай-ақ Төлебей ауданындағы ауыларалық 4 көпірді тасыған су шайып кетті. Мамандар мал шығыны бар екенін айтады. Сондай-ақ тасқын су Шымкенттегі Еңбекші ауданына қарасты Елтай ауылына да жетті. Өңірдегі ахуал жайындағы тілшіміз дайындаған материалды хабар барысында міндетті түрде назарларыңызға ұсынамыз. Жалғастырамыз. Төтенше жағдай кезінде жедел шаралар қабылдау құжатпен бекітілді. Сенат бүгін заң жобасын қабылдады. Қысылтаяң шақта қажетті шешім шығару үшін президенттің өкілеттігі де кеңейді. Мемлекеттік басқарудың механизмі нақтыланды. Салық, бюджет, кеден, мемлекеттік сатып алу сынды салалардағы іс-шаралар толықтырылды. Заң бойынша төтенше жағдай кезінде қабылданған құқықтық актілер оның мерзімі біткенше жұмыс істейді. Кейін күшін жояды. Бейбіт жиынға қатысушылар бетперде тағалады. Заң жобасындағы бұл норма алынып тасталды. Адам денсаулығына байланысты қорғаныш құралын пайдалануы мүмкін дейді сенаторлар. Бүгін парламенттің жоғарғы палатасы бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заң жобасына түзетулер енгізіп, мәжіліске кері қайтарды. Бұл заң жобасы ұзақ талқыланды. Қоғам белсенділері ұсыныс айтты, түрлі сала мамандары пікір білдірді. Адам құқығын қорғайтын халықаралық ұйымдарды араласты. Жобаны әзірлеген ақпарат және қоғамдық даму министрлігі ұсыныстардың біразын ескеріп, түзетулер енгізіп отыр. Саясаттанушы Ерлан Сайыровтың айтуынша, бұл заң қоғамдық саяси үдерісті реттеу үшін маңызды. Қоғамның белгілі бір бөлігі осы заңның кейбір аспектілеріне өзінің ренішін білдіріп жатыр. Міне осы тұрғыда әрине бұл заңның қайтуы ол біздің еліміздегі демократиялық процестердің дамып келе жатқандығын көрсетеді. Сенаторлар 6 бап бойынша 16 ұсыныс айтты. Негізгілеріне тоқталсақ, бейбіт жиын өтетін арнайы орындар қаланың орталығында болуы тиіс, және мұндай орын үшеуден кем болмауы керек. Митингті қатысушылар күш қолданып бүлік шығарған кезде ғана тоқтатуға болады. Ал өзге заң бұзушылықтар дер кезінде жойылса, жиынды жалғастыруға рұқсат етіледі. Бейбіт жиналысқа қатысушыларға денсаулығын сақтау қажет болған жағдайда жеке қорғаныш құралдарын пайдалануға рұқсат берілді. Бұл бұрынғы заң жобасында оған тыйым салынған еді. Бұл да мынау бейбіт жиналысқа қатысатын біздің азаматтарымыздың денсаулығын сақтауға деген өзінің құқын пайдалануға мүмкіндік беретін бір норма деп есептейміз. Қолданыстағы заңда митинг пен пикеттің және өзге де жиындардың ара жігі ажыратылмаған еді. Ал жаңа жобада жіктеп жазылған. Сондай-ақ пикет пен азғантай адам жиналатын бейбіт митинг ұйымдастыру кезінде ескертумен шектелуге болады. Атқарушы органдардан жауап болмаса, өткізуге тыйым салынбайды. Жалпы кез келген жиында қоғамдық тәртіп сақталуы тиіс. Өзгелердің өмірі мен денсаулығына қауіп тудыратын жағдайларға жол берілмейді. Нәсілдік, ұлттық, әлеуметтік және діни алауыздыққа тыйым салынады. Бұл заң жобалары еліміздің дамуына оң әсерін тигізетіні сөзсіз. Сондай-ақ аталған жоба саяси үдерістерді одан әрі дамыту, адам құқықтарын қамтамасыз ету және демократия жолында жасалған нақты қадам деп айтуымызға толық негіз бар. Сондықтан аталған заң жобасы ел игілігіне қызмет етеді деп сенеміз. Жаңа жобада жүргізуші мен қатысушы статусы сияқты жаңа ұғымдар бар. Сондай-ақ бейбіт жиында өз ойын ашық білдіруге, суретке түсіріп, бейне түсірілім жасауға да рұқсат етілген. Министрлік өкілдері митингілер өткізуді реттейтін заң жобасы халықаралық стандарттарға сай жасалғанын айтады. Ақсәуле Байменшина, Хабар 24. Бейбіт шерулерге қатысты заң жобасы 2020 жылы ең көп талқыға түскен құжаттардың бірі. Соңғы 3 жылда қоғам бұл тақырыпта белсенділік танытып жүр. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының басшысы Алуа Жолдыбалина қоғамдық талқылаулар заң жобаларының жетілуіне үлкен үлес қосады дейді. Енді біз құжатын алмай-ақ тек қана хабардар ету негізінде, принцип негізінде жаңағыдай
бейбіт шерулерді жиналыстарды өткізуге, мысалы, біз толыққан құқық беріп отырмыз. Бұл әрине қаншалықты дегенмен бүгінде жаңағыдай енді атқарушы билікке қаншалықты дегенмен сабақ болады. Сонымен қатар сенаттың жаңағыдай мәжіліспен жаңағыдай түзету енгізіп отқан қаладағы да бір шешімі, ол өткізілетін орындардың санын ұлғайтып отыр. Яғни тек қана бір орын емес, екі орын емес, әрбір аймақта белгіленген жаңағыдай үштен кем емес орындардың белгіленуі. Заң жоба әр талқылау үстінде бұл жақсы үрдіс, себебі заң жобаның әрі қарай толықтырылып, әрі қарай жаңағыдай тағы да талқылап, тағы да қоғам тарапынан бір ұсыныстар қабылдауға үлкен мүмкіндік береді. Зейнетақы жарналары мөлшерін 10%-тен 5%-ке дейін төмендету керек. Бүгін Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясы үкіметтің дағдарысқа қарсы жоспарына бірқатар өзгеріс енгізуді ұсынды. Отырыста әлеуметтік маңыз бар тауарларға баға белгілеу тетігі бойынша нормативті құқықтық актілердің сақталуын қамтамасыз ету ұсынылды. Сонымен қатар 5-10-20 пилоттық жобасын заңмен бекіту жоспарланып отыр. Депутаттар туристік қызметті заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуге, жастарды жұмыспен қамтуға, эпидемиологтарды, инфекциялық аурулар бойынша мамандарды және вирусологтарды даярлауға мемлекеттік білім беру тапсырысын арттыру керек дейді. Ақмола облысында ауыл шаруашылығы дақылдары 20-25 күнде егіліп бітеді. Егіс жұмыстарына жиыны 32 мың техника жұмылдырылған. Сондай-ақ 68 мың тонна кепілдендірілген жанармай бөлінді. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Маминнің аймаққа жұмыс сапары барысында айтылды. Тақырыпты әріптесім Қорған Төреқожа тарқатсын. Ақмола астықты аймақ. Өңірдегі егіс аумағы 5 миллион гектарға жуықтайды. Оның дені дәнді дақыл. Үкімет басшысы әуелі топырағы құнарлы Сандықтау және Ақкөл аудандарының алқаптарында болды. Дихан қауыммен жүздесті. Включены в работу, будем говорить все. Барлық егіс кешені жұмыс істеп жатыр. Ауданнан егістік жұмыстарына 561 бірлік техника, 182 адам жұмылдырылды. Барлығы да сапалы тұқыммен қамтылды. Жанар жағармай да жеткілікті. 11 мамырдан бері дақылдардың 12%-і егілді. Ауа райы да қолайлы болып тұр. Сондықтан жұмысты уақытында аяқтаймыз. Тек егістік емес, премьер-министр бірқатар ауданның әлеуметтік инфрақұрылымдық нысандарын аралады. Ауыл ел бесігі жобасының аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Атап өтейік, бүгінде өңірдегі ауыл шаруашылық өнімін өндірушілер елорда тұрғындарын ет және сүт өнімдерімен жұмыртқамен қамтамасыз етіп отыр. Внимание уделяется. Әлеуметтік салаға зор көңіл бөліп жатырмыз. Кәсіпорын қызметкерлеріне тұрғын үй салынды. Жаңа үйде мұғалімдер мен дәрігерлер, тәртіп сақшылары да тұрып жатыр. Аймақта ет фермалары құрылады. Барлығы 111 ферма салынады. 7600 бас асыл тұқымды ірі қара сатып алу жоспарлануда. Қорған Төреқожа, хабар 24. Ел болып бастан өткерген төтенше жағдай режимі солтүстік қазақстандық диқандарға кедергі келтірген жоқ. Керісінше, көктемнің ерте келуі шаруалардың егістік науқанын жылдағыдан ерте бастауына сеп болды. Қазір жаппай көктемгі дала жұмыстары жүріп жатыр. Ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше өңірде 520 мың гектардан астам алқапқа дән себілген. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Самат Қайырденұлы сабақтасын. Ондай қорықпаймыз біз. Бұл солтүстік қазақстандық Абай Мұқановтың 37-ші егістік науқаны. Несібесін жерден табатын білікті агроном күндіз түні дала басында еңбек етіп жүр. Себебі маман көктемнің әр күні жылға азық екенін жақсы түсінеді. Екі смена жұмыс етілген, күні бойы түні бойы жұмыс істеп жатырмыз. Сол егіліп жатыр. Мынау жердің несі де бәрі оңды. Әлгі качество пассивқа тамаша. Біз әлгі бұлтыр 2000 гектар зәбінет қойғамыз, 2000 гектар парымыз бар еді, пат паркымыз бар. Сонымен 70%-іміз біздің жер оңды деп саналымыз, 30%-і ол әнді 3-ші күлтора, 4-ші күлтораның. Кеткен шығын мен төккен терді ақтайтындай өнім алу үшін барлық шаруаны дергезінде жүргізу қажет. Мәселен, қазір топырақтағы ылғал азаймай тұрғанда дән толық себілуі тиіс. Дала төсі нағыз дүбірге бөлінді. Өздеріңіз көріп отырғандай айналада техникалар толып жұмыс істеп жатыр. Үйткені диқандар әрбір күнді тиімді пайдаланып қалулары керек.
Ауарайыда аграрилер үшін оң қабақ танытып тұр. Ризығын жерден табатын шаруалар бұл берекелі жыл болады деген үмітте. 37 жылдан астам уақыт бойы егістік науқанына сараптама жасап, арнайы статистика жүргізіп келемін. Сәтін салса, осы жыл аграрилер үшін қолайлы болады. Болжам бойынша, жаз жылы әрі жауын шашынды деп күтілуде. Күзде жақсы өнім аламыз деген ойдамын. Осы жылы өңірде 4 миллион 210 мың гектарға арыз дән себілет, ал оның 67%-ін бидай құрап отыр. Егістік жұмыстарын сәуірде бастап науқанды аяқтаған дихандарда бар. Себебі көктем ерте келді. Бұл біздің өңірге үкімет литрі 165 теңге тұратын 68 900 тонна арзандатылған жанар жағырмай бөліп отыр. Қазір олар шаруаларға жеткізіліп жатыр. Енді сәтін салса барлық жұмыстарды маусымның 5-не дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Танап басында 13 мыңнан астам тегеуірінді техника жүйткіп жүр. Оның 700-і бұл жаңадан сатып алынды. Жалпы, өңірде ауыл шаруашылығы саласын дамытуға осы жылы 48 миллиард теңгеден астам қаржылай қолдау бағытталмақ. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Жарнамадан соң жалғастырамыз. Қараңызшы, бұл дегеніңіз ғажайып емес пе? Бұл таң шапағы. Жаңа күннің енді басталар шағы. Өткен мен бүгіннің шекарасы. Бұл тіпті жүректің соғысы сынды. Барған сайын күш алып, үдеп барады. Айналаңдағыны ұмыттырып, өзіне елтіп, жігерлендіріп барады. Себебі бұл жаңа күннің басталар нүктесі. Қазақстан. Қайталанбас таң шапағы. Хабарымызды жалғастырамыз. 2005 жылы Кіші Арал теңізін сақтап қалу үшін Сарац бір жобасы жүзеге асқан еді. Әлемде алғаш рет теңіз қолдан бөгеліп, су деңгейі көтерілді. Алайда соңғы 2 жыл бедерінде Сырдарияның теңізге құяр арнасының бағыты өзгеріп, 13 шақырымдық бөгеттің жиегін 300 метрге дейін су үңгіп тастаған. Мамандар тез арада бөгет бітелмесе, алапат апаттың болуы мүмкін екенін айтады. Өзекті мәселені өңірдегі тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков зерделеп көрді. Шұрық тесік құмда қайраңдап қалған ескі қайықтар, тұз татыған теңіз тартылғандағы көрініс осындай болатын. Солтүстік Арал теңізін сақтап қалу жобасы іске асқалы әйгілі айдын арнасына жақындап төңірек түрленді, әлеумет әлденді. Үдере көшкен жұрт қазірде туған жеріне, ата кәсібіне оралып жатыр. Атыраудан, Маңғыстаудан келіп көшіп, осы балық нәпақасын тауып көшіп келіп жатқандар бар. Халықтың тіршілігі осы балыққа қарап отыр. Балық су бол болса, халықтың тіршілігі жақсы болады деген ойда.
Кезінде камбаладан басқасы ілікпей қалған айдында бүгінде балықтың 20-дан астам түрі ауланады. Бір ғана Арал ауданында қуаттылығы 11 мың тонна болатын 8 балық өңдеу зауыты бар. Өнімі Еуропаға экспортталады. Аралдықтар осынау теңіз байлығынан қайта айырылып қаламыз ба деп алаңдайды. Осыдан 15 жыл бұрын тұңғыш рет теңізді бөгеген ғасыр жобасына бүгінде қауіп төніп тұр. Әйгілі Көкарал бөгетінің әр тұсын екпіні күшті ағын су әр жерден мүзіп жатыр. Егерде бұл гидро нысан бұзылар болса, кіші теңізге жиналған 27 миллиард текше метр су ұлы теңізге құйылып, жаһандық экологиялық апат орын алуы мүмкін. Сумен бірге қыруар қаржының да құмға сіңіп кетпеу үшін Сырдарияның теңізге құяр арнасының қаулаған қамыстан тазартып, бұрынғы ізіне түсіру керек. Сондай ақ бөгеттің су шайған тұсын қойтастармен шегендеп қалпына келтіру маңызды. Өзекті мәселемен экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев Көкарал бөгетіне арнайы барып танысты. Осы дамбыны күшейтуіміз керек. Ол үшін біздің министрлік тарапынан тиісті қаражат бөліп, қазір техникалық құжаттамалар, техникалық құжаттамалар дайын болды. Қазір біз ПСД әзірлеуге кірістік. Бұл ПСД дайын болғаннан кейін құрылыс жұмыстары басталады. Үкімет тарапынан, біздің министрлік тарапынан бұл жаңағы жобаға қолдау біз көрсетеміз. Мамандар бөгетті нығайту жұмыстарын бірер айда бастауды жоспарлап отыр. Сондай ақ биыл үлкен теңізге өтіп кетіп жатқан балықтың қырылу мәселесі де шешімін табады. Сентябрь айында балық қорығы құрылысы дейді, ірімізде жетін ұстройсы. Ол іске қосылады, Герман мемлекетімен келісіміз бар, жобасы дайын. Енді қазір тендерден өткізіп жатырмыз, соны бастаймыз бұнда. Сол кезде ешқандай балық бағыры өтпейді. Саратыстың екінші кезеңінің де кезегі жақын. Жоба толық зерделеніп, атқарылатын жұмыстар нақтыланды, деді министр. Әзірге екі нұсқасы дайын. Соның бірі тағы бір бөгет салып, теңізді екі деңгейлі ету. Мамандардың пікіріне сенсек, осы нұсқасы жүзеге асса, айдын арнасы ұлғайып, Арал қаласына жақындайды. Суы тұщылана түсіп, балық өрісі еселеп артады. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, хабар 24. Талдықорған коронавирустан таза қалалардың тізімінен шықты. Бүгін арнайы баспасөз мәслихатын өткізген өңірдің бас эпидемиологы бір адамның COVID-19 індетін жұқтырғанын растады. Тәртіп сақшысы болып еңбек ететін науқас Еңбекші Қазақ аудандық ауруханасына жатқызылды. Жағдайы қанағаттанарлық. Онымен қарым-қатынаста 157 адам болған. Олардың барлығы тексерістен өткізілді. Етене жақын араласқан 11 туысы мен қызметтесі карантинге алынды. Қалғаны үй жағдайында бақылауда. Жалпы облыста бір күнде 7 адамнан ауру белгілері анықталды. Соның 6-уы Кеген ауданында, біреуі Талдықорғанда тіркеліп отыр. Бір жағдайға болып, мына Талдықорғанда карантин жаппаймыз. Егер эпидемиологиялық жағдай өршіп жатса, ондай карантинге баруға тура келетін болады. Тұрақты болса, 18-інде келесі кезеңмен біз жаңағы межведомство комиссияның шешімімен базарлардың бәрін ашырамыз. Сонымен жаңағы ашық түрдегі дәмханаларды 30 адамға дейін кезекші балабақшалар ашылатын болады, жаңағы мешіттер мен шіркеулер ашылатын болады. Елімізде тағы 68 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Жазылғандардың жалпы саны 2476. Қазақстан бойынша 5571 адам індет жұқтырған. 3060 науқас ауруханаларда ем қабылдап жатыр. 32 адам қайтыс болды. Алматыдағы бақылау бекеттері қалыпты режимде жұмыс істеп жатыр. Апта басында адам қарасы қалың еді. Қазір біраз сиреді. Жалпы төтенше жағдай кезінде тәртіп бұзған 2300-ге жуық адам анықталған. 135 адамға айыппұл салынды. Қазір рұқсат қағазы бар, есімі әкімшілік бекіткен тізімге алынған тұрғындар ғана қалаға кіре алады. Жексенбі күні енгізген мені. Сонымен кеше рұқсат беріп дегеннен кейін өттім бұл. Жұмысқа күнде өттіміз ғой осы жерден. Базада бармыз, ауруханада істеймін. Мен қаскелеңде істеймін, өзім қалада тұрамын. Жұмысыма барып келе жатырмын ғой қазір. Күнде өсіп өтесіз ба? Кеше бірінші рет өттім. Бүгін қалалық әкімдіктің алдында карантинге қарамастан адамдардың қарасы көп болды. Азаматтар қаладан шығу үшін рұқсат қағазын алуға келген. Біз тұрғындарды тізім бойынша қабылдап жатырмыз, дейді Елорда әкімдігінің өкілі. Сонымен қатар қазір Open Akimat қайта жұмысын бастады.
санитарлық блокпостта келетін болсақ, ол жерде біздің қызметкерлеріміздің қолдарында алгоритмдар бар, қолды құжаттар, яғни бұл 13 мамырдан бастап жұмысына енген. Сол кезде бізде көрсетілген қандай адамдар, то есть азаматтар, қай жерге шығуға мүмкін, қандай құжаттар қолдарында болу екен толық анықталып, сол жерде сұрақтарды осы және санитарлық блоктарда шешіледі. Қолдарында құжаттар болса, көрсетсе, бізге жетінді. Туризм саласы қайта жанданбақ. Ол үшін Еуропалық одақ елдері өзара шекараны ашуды көздеп отыр. Бұл ұсынысты Еурокомиссия мәлімдеді. Халықаралық ұйым коронавирустың беті қайтқан өңірлерді саяхатшыларға аша бастау керек дейді. Толығырақ әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі тарқатпақ. Жансұлу, сонымен қай елдер халықаралық рейстерін қайта ашады? Әнуарбек, әзірге нақты мына елге баруға болады деп айтуға ерте, десе де экономикасы туризм саласына тәуелді елдер. Көршілес мемлекеттермен келіссөз жүргізіп, өзара шекараларын ашпақ, ол қай мемлекеттер екенін алдағы шартарапта айтайын. Жаз айлары Еуропа үшін табыстың қайнар көзі. Мәселен, бір ғана туризм саласынан бұл мезгілде 190 миллиард евро кіріс түседі. Еуроодақ биыл тым болмаса, осы табыстың жартысын қазынаға салуды көздейді. Ол үшін біртіндеп өзара шекараны ашу керек. Кәрі құрлық елдері келіссөз жүргізіп, нәтижесінде эпидемиологиялық деңгейі төмен аудандар туристерді қабылдауға есігін ашпақ. Тұрғындардың тым болмағанда Еуропалық одақ аймағында саяхатқа шығуына мүмкіндік беру керек. Дегенмен қауіпсіздік бірінші орында тұрады. Сол үшін мемлекет басшыларына көлік және әуе қатынасын кезең-кезеңімен қалыпқа келтіруін тапсырдық. Бұл орайда туристердің де қызметкерлердің де денсаулығына қауіп төнбеу керек. Жалпы пандемияға дейін көптеген еуропалық елдердің экономикасы туризм саласына тәуелді еді. Мәселен, Кипр, Хорватия, Грекияға келушілері елдің жалпы ішкі өніміне 20% пайда түсіретін. Туризм саласы сондай-ақ Португалия экономикасының 19%, Испанияның 15%, Италияның 13%, Франция мен Германияның 10% құрайтын. Италия демекші, мұнда өңір басшылары туристерді елге кіргізуді талап етіп отыр. Италияның оңтүстігіндегі мәдениеті бай, жағалауы кең, қонақжай арал. Сицилияда бүгінде жағдай мәз емес. Себебі өңір толықтай туризммен күн көреді. Жалпы арал коронавирустан қатты зардап шекпеген, онда 261 адам кеселден көз жұмыпты. Жергілікті кәсіпкерлер енді үкімет Италия шекарасын ашу керек дейді. Өйтпеген жағдайда табыс тұрмақ қара нанға зәру боламыз деп отыр. Коронавирустан кейінгі мына дағдарыс кезінде кәсіпті қайта дөңгелетуге дайынбыз. Дегенмен шекара ашылар емес. Демек туристер болмайды, қонақ үйлер қаңырайды. Ал мына мейрамхана күтіп баптаудың өзі қанша шығына келеді. Жағдайымыз қиын біздің. Италия үкіметі болса, туристерді қайта қабылдау нақты қашан басталатыны белгісіз дейді. Өткен жылдың өзінде ғана Сицилияға 5 миллион турист келіп кеткен. Оның 53% италиялықтар, 2,4 миллионы Еуропа мен Құрама Штаттан келген саяхатшылар. Премьер-министр Джузеппе Конте жаз айларында тек ел ішінде саяхаттауға рұқсат берілуі мүмкін дейді. Бірақ бұл жаңалыққа қуанған жан жоқ. Біздің қала туристерді қабылдауға дайын. Бұл үдеріс соңғы 150 жылда жалғасып келген. Көбінесе шетелден келетін туристерді қабылдаймыз. Ол Еуропа елдерінің солтүстік Американың азаматтары. Сондықтан шекараны ашу керек. Әуе рейстерін қалыпқа келтіру қажет. Бізде инфекция жоқ. Денсаулыққа қауіп төнбесі анық. Ал Францияда тұрғындар емін еркін жағажайда демалып жүр. Ла Болескублак туризмнің орталығы саналады. Әлемге танымал жағалауға бір маусымда 30 мыңнан астам турист келеді. Бірақ биыл мұнда демалу тек жергілікті тұрғындарға бұйырыпты. Билік өкілдері жағалауда қыдырып, балық аулап, таңғы 8-ден кешкі 9-ға дейін шомылуға рұқсат берді. Дегенмен 10-нан астам адамның жиналуына, құмда отырып бірге тамақ ішуіне тыйым салынған. Бұған дейін ел премьері Эдуард Филипп жағажайлар жабық күйінде қалады деген еді. Десе де бірнеше өңірдің мэрлері жағалау жұмысын қайта іске қосқан. Менің ойымша жағажайларды жабудың қажеті жоқ. Париждегі метро ауқымды дүкендер ашылғанда ашық аспан астындағы мына жер жабық тұрды. Түсіне алар емеспін, мұнда вирусты жұқтыру қаупі айтарлықтай төмен ғой.
Түркия болса, туристерге есі қашуға қамданып жатыр. Әуежайлар мен шекара шептеріндегі кеден бекеттерінде арнайы тест орталықтары қойылды. Анадолға қадам басқан әрбір жолаушы аталмыш тест орталықтарында тексерістен өтетін болады. Тексеру нәтижесі 5-6 сағат ішінде әзірлену жоспарланған, ал сынаманың өзі 2-3 минутта алынып, жолаушылардың тоқтайтын мекенжайына тіркеледі. Қазір бізбен тікелей байланысқан Анкарадағы меншікті тілшіміз Меруерт қанаға шығып тұр. Кеш жарық, Меруерт, біздің елдің азаматтары көбінесе осы түркі демалыс орындарын таңдайды. Туыстас ел қашан туристерді қабылдай бастайды? Биылға жалпы Анкараның ресми жоспары қандай? Армысы Жансылу, Түркияға 2019 жылы 51 миллионнан астам демалушы келіп, туризмнен табысы шамамен 35 миллион долларды құраған еді. Алайда биыл коронавирус әлемнің барлық жағдайды астан кестен етті. Соның ішінде ең қатты әсер алған туризм саласы болды. Қазір басты мақсат табыс емес, саланы құтқару. Биылғы жылдың 1-ші 90-да Түркияның туризмнен кірісі 11% төмендеген. Дегенмен мәдениет және туризм министрлігі коронавирус кезінде де қақпаларын шетелдік турист стерге ашпақшы. Анадолы жерге өзге елден келетін демалушыларды маусым айынан бастап қабылдайды. Әуе сапарларда маусымның 12-сінен бастап ұшайын деп отыр. Тізімнің ішінде Алматы да бар. Биылғы мақсат жоғары емес. Болжам жасау үшін де бір ай қажет. Осы маусымда қонақ үйлердің 50-60%-ын аша алсақ, жақсы нәтиже болар еді. Қазір топтық қонақ үйлермен келіссөз жүргізіп жатырмын. Он қонақ үйі барлардың өзі биыл 5-6-10 ашуға ниетті. Меруерт, пандемия жағдайында туристерге қызмет көрсету қалай ұйымдастырылмақшы? Өткен жылдармен салыстырғанда қандай да бір өзгерістер бар ма? Жансылу демалыс орындары қатаң санитарлық, гигиеналық талаптарды сақтауы тиіс. Туристерді қабылдайтын әрбір қонақ үй салауатты туризм сертификаттарын алуға міндетті. Сертификаттарды алған мекемелердің тізімі 1-ші маусымнан бастап жарияланады. Жаңа ережеге сәйкес үйреншікті стандарттық сует, люкс және патшалық жатын бөлмелермен қоса тағы бір бөлме іске қосылмақ. Оқшаулау бөлмесі. Коронавируске шалдыққан науқастар 1-ші осы бөлмеге орналастырып, алғашқы медициналық жәрдемді алады. Оқшаулау бөлмесі тәулік бойы қызмет көрсетеді. Биыл демалушыларға ешқандай кілт және басқа құралдар берілмейді. Мысалы, ресепшндағы персонал туристерге арнай әйнектен жасалған қалқан арқасында қызмет көрсетеді. Тіркеуде QR-код арқылы жасалынады. Осы QR-код арқылы бөлмедегі барлық электронды құрылғылар басқарылады. Меруерт, тағы бір сұрақ. Қонақ үйлердегі аста төк дастархан мәселесі, яғни all inclusive қалай болмақша? Бұл мәселе үлкен бір пікірталас тудырды ғой. Осы жағдайда тарқата баяндасаңыз. Я Жансулу, қойған сұрағыңыз өте орынды. Түрк демалыс орындарында all inclusive, яғни аста төк дастарханы қызметі жалғасады. Тек асханадағы швед үстеліне өзгерістер енгізілді. Бұл қызмет түрі арақашықтықты сақтау мақсатында өзгертілді. Бұған дейін демалушылар асханада кезекте тұрып, астарын өздері алатын. Жаңа ережеге сәйкес тұтынушы қалаған тамағын даяшы арқылы алады. Менде қазірше бар ақпар осы. Жақсы жаңалықтармен жүздескенше, Жансулу. Мардымда ақпарыңыз үшін рахмет. Көптің көкейіндегі сұрақтарға жауап бердіңіз. Бізбен бірге Түркиядағы меншікті тілшіміз Меруерт қанаға тікелей байланыста болды. Әнуарбек, сөз тізгіні өзіңізде. Шартараптағы соңғы жаңалықтар легі осындай. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз. Бас қалада қоғамдық көлік қызметі жанданған бірінші күні автобуспен 147 мыңға жуық адам, кеше 205 мың жолаушы жүрген. Қазір қоғамдық көліктер тек қала ішінде қатынайды. Шаһар маңындағы елді мекен аудандарға әзірге барып жатқан жоқ. Жүргізушілерге қойылатын талап автобус жүктемесін 50%-ден асырмай санитарлық талаптарды сақтау. Қоғамдық көліктерді санитарлық талаптар сақталған ба? Да. Да, все нормально. Автобусы, все хорошо. Автобусы, жұмыс на көңілі столды ма, жалпы санитарлық талап бәрі сақталған ба? Да. Адам қазір не орын-орын мен отырады, артық түргеліп тұрмайды, тазалық сақталады. Қалада тіршілік жандана бастады деген осы. Қазір шаһар ішінде 530 автобус жүр. Сақтық шарасын сақтау дегеніміз тек маска тағып, антисептик себу емес. Жол ақысын картамен төлеуде осы қорғану амалдарына жатады.
Сегодня нет контакта с водителем и пассажиров. Бүгінде жүргізуші мен жолаушы арасында байланыс жоқ. Бұл аса маңызды. Вирус таралмайды. Жүктемені өзгеде талаптардың сақталуын жүргізуші бақылап отыру үшін адамдар автобустың алдыңғы есігінен кіріп, ортаңғы және артқы есіктерінен шығады. Карантин кезінде сатып алынған айлық жол жүру тарифі 11-ші маусымға дейін жарамды. Атап өтейік, наурыздың 28-нен бастап қосымша тариф енгізілді. Осының нәтижесінде бас қаладағы автобустарда 18 жасқа дейінгі балалар көлік картасы болған жағдайда тегін жүре алады. Қорған Төреғожа, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Елордада автобөлшек сататын базарлардың жұмыс істеуіне рұқсат берілген жоқ. Десе де, қақпа сыртында сауда қызып жатыр. Карантин талаптарын сатушы да, көлігіне сайман іздеген тұрғындар да елейтін емес. Талғатбек Абдығожа жалғастырады. Елордадағы автобөлшек сататын мына базардың қақпасына қара құлып салынғалы екі айдың жүзі болды. Базардың ішінде тірі жан жоқ, алайда қақпаның сыртында тіршілік қайнап жатыр. Сізде полный несі бар ғой? Бүкіл запчасы бар. Сборы бар, рассыпной да бар. Қанша кетеді түрімдеріне? Білмеймін, шарбы аламын да 2,5 теңге болады. Шарбы басында, шарбы тақуға мүмкін. Көше бойындағы мына тұрақ астыртын базарға айналған. Сайман іздеп сенделгендер көп мұнда. Сұраныс болғандықтан саудагерлер дүкендегі бір талай затын көлігіне тиеп, осында әкеліп жасырын түрде сатып жатыр. Мына роликті официальный ана өзі сататын жерінен барсам, мына жерде мен 5000 теңгеге, 4000 теңгеге аламын. Ол жерге барсам 12-13000 теңгеге аламын. Үш есе бағасы. Ал мына естом ашық қойды. Ешқандай запчасы жоқ. Сонда халық не істейді? Бұлай қып қойды да жындығы барамын. Болмайды ғой ол. Мысалы қарайған халық әзір, мына жерде сеңдей соғысып жүрген адамдар бәрі запчасы деп. Мұны ашты. Пожалуйста, бәрін ашу керек қой. Тұрсынкүл Төбекова 10 шақты жылдан бері көлік бөлшектерін сатып бір отбасын асырап жүр. Бірақ базар жабылғалы табыс тоқтады. Тұрақты тұтынушыларының тапсырысы бойынша дүкеніне келіп, керегін алып кетіп жүргенін айтады. Клиенттер звондағанда бүгін 14 күн ашыламыз деп қойғанбыз. Міне келсек, тағы да ашпай атыр. Неге бізді ұстап отырады? Біз енді жұмыс істеуіміз керек қой. Мен пенсионерка болғанмен, мен пенсия аламын, пенсиям бірақ жетпейді. СТО-ларды ашты, спецтехника ремонттарды ашты. Олар запчастыны, жаңағы майларды бәрін қайдан алу керек? Сол себептен біздің авторынкті неге жауып отыр, мен түсінбеймін. Расында базар жабылғаннан кейін мұнда адам қарасы азайды, қауіп сейілді дегенге келмейді. Керісінше, кең базардың ішіндегі көп саудагер бір жерге шоғырланып алғандай. Санитарлық талап, әлеуметтік қашықтық деген ережені де ешкім елемейтін сыңайлы. Сондықтан жауапты органдар мән беріп, мәселені бір жақты етпесе, жағдай бұдан да ушығуы мүмкін. Талғатбек Абдығожа, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Бірінші маусымнан бастап темір жол вокзалына билетімен бетпердесі бар адамдар ғана кіргізіледі. Ал шығарып салушыларға вокзалға кіруге болмайды. Көліктегі бас санитарлық дәрігердің қаулысы осындай. Жолға шығатын жолаушылар арнайы анкета толтырады. Сонымен қатар темір жол қызметкерлері бетпердемен қолғап киюге міндеттеледі. Вагондарда адам санына шектеу қойылмайды. Яғни купеде немесе плацкартта қанша орын болса, сонша жолаушы болады. Темір жол билеттері 15 мамырдан бастап сатыла бастайды. Вагонов будет проведена полная ревизия систем кондиционирования. Пойыз вагондарының желдеткіш жүйесі толық тексерілет. Қажет болса, желдеткіш фильтрлары ауыстырылуы тиіс. Жолаушыларға бір вагоннан екінші вагонға жүрігі шектеу қойылады. Сондай-ақ, санитарлық талапқа сай пойыздарда антисептик, дәрі-дәрмек және басқа да залалсыздандырғыш заттар болуы шарт. Темір жол рейстерінің жандануы кезең-кезеңімен іске асады. Хабарымызды жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз. Thank you.
Хабар агенттігі Global Start Fund және Бақыт Килыбаевтың сценарлық шеверханасы жалпы қазақстандық шанрақ әуендері байқауын жариялайды. Байқауға қатысу үшін бүкіл отбасымен ән айтып, оны видеоға таспалап, singingfamily@khabar.kz мекен жайына жіберіңіз. Шанрақ әуендері байқауы туралы сізді қызықтырған барлық ақпаратты мына мекен жайдан таба аласыздар. singingfamily.kz. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысының таулы аудандарында нөсер жауынның көп жауы салдарынан сел жүрді. Су тасқыны өңірдегі Төлеби, Қазығұрт, Бәйдібек, Сайрам және Түлкібас аудандарындағы бірнеше елді мекенді әбігерге салды. Салдарынан 522 үйдің ауласына су жайылып, 4 үйді су басты. 300-ден аса адам эвакуацияланды. Сондай-ақ Төлеби ауданындағы ауыларалық 4 көпірді тасыған су шайып кетті. Мамандар мал шығыны бар екенін айтады. Сондай-ақ тасқын су Шымкенттегі Еңбекші ауданына қарасты Елтай ауылына да жетті. Өңірдегі ахуал жайында тілшіміз тарқатады. Толассыз жауын тасқын су, төлебиліктерді тағы да бігерге салды. Қатты нөсердің салдарынан қасқа су өзені арнасынан асты. Бірнеше елді мекенге қауіп төнді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сәйкес, 4 үй мен 376 үйдің ауласын су басты. Бұдан бөлек үш шаруашылық нысаны қирап, жергілікті маңызы бар 4 көпірді су шайып кетті. 8 бас ірі қара және ұсақ мал шығыны болды. Аудан орталығы Ленгір қаласындағы 20 аула су астында қалды. Қауіпті аймақтардан 600-ға жуық адам эвакуацияланды. Бүгінгі күнге дейін 847 текше метр су сорылып, авариялық құтқару жұмыстары жүргізілуде. Төтенше жағдайлар департаментінен 242 қызметкер, 16 техника және 44 су сору құралы, мотопомпа дейміз ғой, және жергілікті атқарушы органдардан 256 қызметкер, 46 бірлік техника дәл қазір жұмыс жүргізуде. Түркістан облысында тасқының салдарынан жергілікті деңгейде төтенше жағдай жарияланып, арнайы штаб құрылды. Бүгін таңертең аймақ басшысы Өмірзақ Шөкеев Төлеби ауданына барып, селден зардап шеккен аймақтарды аралады. Тұрғындармен кездесіп, көмек көрсетілетінін жеткізді. Бұрын соңды 40 минутта бір айдың жаңбыры жауған кезде. Әз жауып тұр, көріп тұрсыздар ма? Біз сіздермен бірге отырамыз, көрсетерді. Қарап отырамыз, дежур дейміз. Не керек, продуктың бәрі бізге жетеді, құдайға шүкір, жетеді. Бірақ біз көмектесеміз. Қатта бір жұмамыз. Бастарыңыз аман, малдарыңыз аман, мүліктеріңіз бәрі орнында. Енді қалғанын қалпына келтіреміз. Нөсер жауының салдарынан Төлебиден бөлек тағы да үш аудандағы бірнеше елді мекенді су басты. Қазығұрт ауданында 6 үй мен емхананың ауласына су жайылды. Көкібелі ауылынан 133 адам эвакуацияланды. Барлық көшірілген тұрғындар туыстарының үйлеріне жайғастырылды. Қазіргі таңда су басқан аймақтардағы арықтарды тазалау жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ тасқын су Сайрам, Қазығұрт, Бәйдібек және Түлкібас аудандарындағы кейбір ауылдарға да қауіп төндірді. Аудандық құтқару қызметі мамандарының хабарлауынша, Сайрам ауданында Ақсукент, Қарасу, Қарабұлақ, Манкент ауылдарындағы 7 үйдің ауласын су басты. Бәйдібек ауданында да 3 елді мекендегі 13 үйдің ауласын су басты. Тұрақты ауылынан 55 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Су деңгейі ауылда 20 сантиметрге дейін көтерілді. Су тасқын зардабын жоюға 612 маман мен 84 техника және 47 су сору құрал жұмылдырылды.
Тасқын су Шымкент қаласына қарасты Елтай елді мекеніне де қауіп төндірді. Көп мөлшердегі су арнасына сыймай, салдарынан 60 тұрғын үйдің ауласын су басты. Үш шаруашылықтың құрылысы қирады. 150 адам қауіпсіз аймаққа көшірілді. Судың деңгейі 20-дан 50 сантиметрге дейін көтерілді. Тасқын су жылда келеді. Жылда біреудің сарайы құлайды дейді елтайлықтар. Қырдан келеді судың бәрі. Мен жерден шықпайды. О, төбеден келіп ағып атыр. Осындай көп болады жылда осындай. Кеше мектепке көшірді ғой бәрін. Біз мына үйіміз қырда болсын, отырмыз үйден шықпай. Су жетпейді, нерге дейін келді, ары қарай құрғақ. Мына жақтың бәрі сел өтіп кетті. Бәрі мектепке автобуспен көшірді. Елтай елді мекеніндегі селдің зардабын жою үшін арнайы комиссия құрылатын болды. Бүгін су басқан аймақты аралаған шаһар басшысы Мұрат Әйтенов тасқынның зардабын тез арада жоюды тапсырды. Авариялық құтқару жұмыстарына қалалық төтенше жағдайлар департаментінен 57 қызметкер, 14 техника мен 14 мотопомпа тартылды. Қазіргі таңда Елтай ауылында қалпына келтіру су сору жұмыстары жалғасуда. Мұнда департаменттің ұлттық ұланының және жергілікті органдардың қызметкерлері жұмылдырылған. Қажетті техникалар мен жүк көліктер көмек көрсетуде. Атқарылған жұмыстардың нәтижесінде су басқан ауылдар тазаланып жатыр. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Жағдай толық бақылауда. Қазір сел жүрген барлық елді мекендерде құтқару, су сору, қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал қауіпсіз аймаққа көшірілген тұрғындар қажетті заттар мен ыстық тамақпен қамтылған. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Алматы облысының Іле ауданындағы құс фабрикасының иесі бұқаралық ақпарат құралдарына банкрот салдарынан өндірістерінің тұралап қалғанын айтқан еді. Үкіметтен қолдау жоқ деді. Осыған орай бүгін ауыл шаруашылық министрлігі жауап берді. Ведомствоның хабарлауынша әлгі құс фабрикасы соңғы 5 жылда мемлекеттен 5 миллиард теңге көмек қаржалған. Ал жалпы кейінгі 10 жылда елдегі құс фабрикаларына 74 миллиард теңгеден астам субсидия бөлінген. Мемлекеттік қолдаудың арқасында жұмыртқа өндірісі 83%-ке өсіпті. Сарыбұлақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының бұқаралық ақпарат құралдарындағы сөзіне тоқталатын болсақ, соңғы 5 жыл ішінде бұл компания өндірілген жұмыртқаға 1,8 миллиард теңге және өндірілген құс етіне 3,2 миллиард теңге субсидия алған. Осылайша компания мемлекеттік қолдау шараларымен толық қамтылған. Жалпы COVID-19 індетіне және соның салдарынан болған экономикалық өзгерістерге байланысты жұмыртқа өндірісінің құны аздап өскенін айта кеткен жөн. Сондықтан ауыл шаруашылығы министрлігі жұмыртқа өндірісін субсидиялауды шешті. Тек бұрынғыдай бір жұмыртқа үшін 3 теңге емес, 1,5 теңге қаржы көмек беру жөнінде шешім қабылданды. Ауыл шаруашылығы министрлігі бұл мақсатқа 5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлуді жоспарлап отыр. Біздің министрлік фабрикаларға құс сатып алуға субсидия береді және жұмыртқаны экспорттау үшін көлік шығынын өтейді. Бұған қоса, үкімет құс фабрикаларын қаржыландыруды қарапайым заттар экономикасы бағдарламасына енгізді. Нәтижесінде жұмыртқа өндіретін барлық құс фабрикасы қазірден бастап жем сатып алуға жеңілдетілген несие алады. Мемлекеттік қолдау шаралары мұнымен шектелмейді. Өндірістің тұрақты көлемін қамтамасыз ету үшін ауыл шаруашылығы министрлігі құс фабрикаларына 40 мың тонна астықты төмендетілген бағамен ұсынуда. Нарықтағы астық тоннасына 91-93 мың теңге болса, құс өсірушілерге астық тоннасына 87 мың теңгеден беріледі. Ақтөбеде карантин режимі енгізілгелі көкөніс құны шарықтап кетті. Пияздың бағасы соңғы бір айда 39,7%-ке өссе, картоп пен сәбіз орташа есеппен 17%-ке қымбаттаған. Билік өкілдерінің бағаны тұрақтандырудағы іс-әрекеттері де бақша дақылдарының құнын ұстап тұра алмады. Аймақтағы тілшіміз көкөніске қатысты мәселенің мән-жайын анықтауға тырысты. Базарлар мен ірі сауда орындары жабылғалы шағын дүкендер мен супермаркет желілерінің асығы алшысынан түсіп тұр. Қасынан өткен кез келген жан бас сұқпай өтпейді. Бірақ көпшілік тек негізгі қажетті тауарды алуға тырысып жүр. Себебі көптеген мекемелердің қызметі тоқтағалы, тұрғындардың табысы да тақыл-тұқыл. Қазір жәймендеп қайтадан қалыпқа келіп жатырмыз. Бұған дейін жұмысымыз тоқтап, табысымыздан айрылған едік. Бірақ жалақымыздың 40%-ын азық түлікке жұмсаймыз. Оның өзінде тек негізгі қажетті тауарға ғана кетеді. Бағаның өскендігі тіптен қатты сезілуде. Барлық азық түлік қымбаттаған. Міне 3200 теңгеге тек 2 бөтерге күнбағыс майы мен 250 грамм сары май, 20 түйір жұмыртқа ғана сатып алдым.
Начальство нашего надо спросить. Мына башлардан сұрау керек. Барлығын бақылап отырмыз дейді. Бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Көкөністе, макарон өнімдері де, етте барлығы қымбат. Тек жергілікті сүттің бағасы ғана өзгермеген. Нарықтағы бұл жағдайды Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері де байқаған. Тұрақты түрде жүргізілген рейдтік шаралар барысында карантин басталғалы бағаның біраз өскенін көрсетті. Статистика департаментінің мамандары оның себебін шекараның жабылып, сырттан келетін тауар көлемінің күрт төмендеуімен байланыстырады. Сұраныстың өсіп қажетті өнімдердің қат болуы саудагерлер мен алыпсатарларды еркіне жіберген. В апреле 2020 года по сравнению с предыдущим месяцем. 2020 жылдың сәуір айында өткен аймен салыстырғанда облыс бойынша қанттың 9,18%-ке қымбаттағаны тіркелді. Қарақұмық 4,15%-ке, күріш пен сүзбе бағасы 0,16%-ке өскен. Ал көкөністен картоп 18,18%-ке, пияз 39,17%-ке, сәбіз болса 16,14%-ке қымбаттады. Көкөністің бұл уақытта қымбаттауын мамандар маусымдық көрініспен түсіндіреді. Бірақ бұл кезеңде бағаны ұрықтап, қалың бұқараның қалтасы көтерді етуді облыстық әкімдік мойнына алған. Жыл сайын тұрақтандыру қорына миллиондаған қаражат бөлініп, жүздеген тонна өнім сатып алынады. Билік өкілдерінің айтуынша, қазірде бұл қоймалар картоп пен өзге де әлеуметтік маңызы бар тауарларға толы. Азық-түлік қоры жеткілікті деп есептеуге болады. Өйткені шекер бізде 221 тонна шекер бар, 31 тоннадан астам күнбағыс майы бар, сонымен қатар картоп және көкөніс өнімдері бар. Тұрақтандыру қорының азық-түліктері бүкіл облыс бойынша барлық аудандарда жүзеге асырылуда. Облыс орталығында қоймада сақталған өнімдер қазір аудандарға жөнелтілуде. Бірақ Ақтөбенің өзінде бірде-бір сауда орнынан таба алмайсыз. Себебі коммуналдық дүкендердің барлығы жабық тұр. Бұл орайда карантиндік тәртіптің реті түсініксіз. Шағын азық-түлік дүкендеріне жұмыс істеуге рұқсат бар болғанымен, арзандатылған тауар сататын арнайы дүкендердің есігінде құлып ілулі. Осыдан екі апта бұрын картоптардың бағаларымыз 120-130 теңгеге шейін болатын болса, қазіргі кезде уже 185 теңгеге шейін көтеріліп кеткен. Халыққа қазіргі кезде осы коммуналдық магазиндерді аштырту керек. Соны аштырып, қоймадағы бүкіл заттардың бәрін соған салдыртып, халыққа қажетті бағада саттыру керек. Дүкендердің бағасы өз жайымен кеткеніне қарамастан, жергілікті билік тұрақтандыру қорын толықтыруды жалғастыруда. Қазір ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілермен фьючерстік келісім шартқа қол қойылған. Диқандар мен бағбандар күзгелі жергілікті өнімге қарық қылуды мойнына алыпты. Жалпы биыл тұрақтандыру қорына азық-түлік сатып алуға 80 миллион теңге қаржы жұмсау жоспарланып отыр. Мансур Исхожин, Анатолий Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Шығыс Қазақстандағы мектептерде ақша жинау деректері азаймай тұр. Өткен жылы тұрғындардан 300 теңгеге 300-ге жуық хабарлама келіп, оның 70-і расталған. Биыл 50-ден астам шағым түскен. Мамандар аймақтағы білім басқармасы бойынша жыл басынан бері жемқорлыққа қатысты 21 іс анықталған. 17 оқу мекемесінің басшысы мен есепшісі әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Олар еңбек ақы мен іссапар рәсімдеу кезінде біршама айла шарғыға барған. Сонымен қатар мектептерде қорға ақша жинау әдеті де тыйылмай тұр. Оқу жылының аяқталуына орай заңсыз ақша жинау деректері жиі тіркеліп жатыр. Білім беру туралы заңда бұған тыйым салынған. Абаттандыру жұмыстарына немесе кеңселік тауарларға деп ақша жинау заңға қайшы екенін ескертеміз. Хабарымыз әрі қарай өзекті айдармен жалғасады, ал мен өздеріңізбен келесі сағаттарда қайта жүздесем.